Ассалаумағалейкум, құрметті бауырлар. Мынау қазір отандық өнім, EVC Асан компаниясының шығарып отқан өнімі өте керемет. Қазір сіздерге таныстырып өтейін. Мына бірінші тыныс алу жүйесіне өте керемет. Өкпе, бау, өкпеге, жұтынуға, тамақ, мұрынға, вирусқа өте керемет. Тыныс алу жүйелеріне өте мықты көмектеседі. Екіншісі, мына паразитке қарсы. Іштегі адамдардың ауруы көбісі бізде паразит іште толып жатыр. Паразиттер адамның денесіндегі витаминнің бәрін сорады, содан аурулар көбейеді. Буын ауру, басқа ауру, соның бәрін паразит тазалайтын өте мықты өнім мына екіншісі. Үшіншісі, мінекей, жүрек қан тамырларына арналған. Жүрек қан тамырлары, ми қан тамырлары, қан тазалайды бұл. Одан кейінгі иммунды нығайтқыш бальзамы, иммунитет көтереді. Одан кейін ерлерге арналған простатит, аденома, одан кейін вирусқа қарсы. Қазіргі тұмауға, тамақ ауруларға бәріне өте 2 күнде результат беріп жатыр. Ең соңғысы мынау чудо шөбі дейді. Бұл 16 ауруға ем. Бүкіл ішек құрылыстың бәрін очистка тазалайды, бауыр, өт, асқазан жолдарына, сосын іштегі құрттардың бәрін тазалайды, күш береді адамға, иммунитетті көтереді. Ең мықтысы осы: 1 литр суға саласыздар чайный ложка, бір сағатқа бұқтырып қоясыз қайнаған суға, бір күнде 1 литр тауысу керек. Құрметті бауырлар, осы қазақстандық өнімді алып ішіңіздер. Бұл жерден Алланың қалауымен жаман аурулар, рактар жазылып жатыр. Хабарласыңыздар, телефон қазір белгілеп кетеміз. Өте керемет өнім. Химикат ішкенше, отандық өнім ішіңіздер.